Музыка жанның азығы, адамзаттың әмбебап тілі деген екен Жан-Поль Сартр. Я, онымен тіпті діни оқу орындарының ұстаздары да келсет. Бұған дәлел еліміздегі православиялық шіркеудің өнерелеріне деген құрметі. Діни басқарманың мүшелері жақында Кейс Продакшының демеушілігімен өнер қайраткерлерін марапаттады. Мы нашли возможным из возможных лауреатов как раз этим самым выразить благодарность русской церкви. Ұйымдастырушылар Ғалымжан Берекешевтің құрметіне шығармашылық кеш өткізді. Концертте Кейс Продакшыннан Меруерт Мүсірәлі, Кристина Минисова, Мирас Кеняров сынды әншілер өнер көрсетті. Ал Парнас Триосы дәл осы шарада жаңа әндерінің тұсауын кесті. Сазгер Ғалымжан Берекешев концерт алдында қатты қобалжыған екен. Оның үстіне ол әнді эстраданы әнші ретінде бағындыруды жоспарлап жүр екен. Сейчас я, как уже говорилось, хочу сам попробовать свои силы в вокале и с новой вот подопечной Кариной в продюсерском центре, на мой взгляд, очень талантливой певицей с прекрасными вокальными данными, это с Розой, и я планирую спеть с ней дуэтом, потому что мне ее голос очень понравился, и вот это может быть сюрприз будет ожидать недалеком будущем. Бұл продюсерлік орталықтағы жалғыз жаңалық емес. Карина Сәрсенованың жұмы тағы да толығып жатыр. Жазушы жаңа жобаларын жақын арада жанкүйерлеріне паш етпекші.